Саламатсыздар ма? Бүгін біз смартфон арқылы қалай қазақ тіліндегі меню жоқ кафелерге тез арада шағым түсіруге жаңағы видеосын жазамыз. Сіздің смартфоныңызда Егов Мобайл қосымшасы болу керек. Бұл кәдімгі біздің Егов, соның мобильді түрі. Немеде қосымша бар. Қосымша жоқ болса оны орнатыңыз, және авторизацияны өтесіз, сосын телефонға арналған өзінің ETSIP-ы бар, соны шығарып аласыз. Қорықпаңыз, өзіңіздің компьютердегі ETSIP-ыңыз жоғалып кетпейді, бұл өзі бөлек болады, соны ол тез шығады, содан сіз жаңа авторизация жасап кіре аласыз. Енді мен кіремін Егофқа. Егофқа кіргенде осылай шығады. Е өтініш сервисі көріп тұрсыздар, мен оны басамын. Авторизация талап етіледі дейді, авторизация береміз. Жаңағы мен өзімнің саусағым мен есімімді қойып қойдым. Сонда мында орысша мысалы подать обращение деген бар. Бірден соны басасыздар, подать обращение. Мында заявление деп тұр, заявление болу керек бізде. Госорганда мен Алматы бойынша. Неден мысалы көрсем, мында Алматы бойынша, қала бойынша акимат қарайсыз. Сонда мен Алматы қаласының акиматын аппаратын іздеймін. Ол менде жоғары жақта болу керек. Қараймыз. Аппарат акима города Алматы. Бірінші өзіміздің әкімдігімізді таңдаймыз. Содан кейін оның ішіндегі нелер ашылады, оған қарасты. Бүкіл кафе, сауда орындары, қоғамдық қызмет көрсету орындарына бізде инвестиция және кәсіпкерлік деген басқарма управление бар. Сол жауап береді. Сондықтан қараймыз. Мына жерден іздейміз. Ол міндетті түрде бар. Міне управление предпринимательства инвестиция города Алматы, солар келіп тексереді оларды. Міне екеуін еттік, сосын мына выбрать дегенді басамыз. Управлениені таңдадық, заявление. Мына описание, жаңағы неңізді шағымыз жазасыз. Шағымда нақты кафенің аты, сосын нақты мекенжайы болу керек. Мен мысалы немді жазып алдым, өзімді текстін дайындап қойғам. Кафе Оазис, Оазис кірмен беріп қойдым, Оазис мен Ярд Хаус ресторанда осындай қазақ тілде меню жоқ, сондықтан ресторан Ярд Хаус деп оған да шағым жазып жүрем қазір. Ярд Хаус. Ол Самал бір микрорайоны, екінші үй. Сондықтан адресін біз жазу керекпіз. Міндетті түрде қайдан іздеп жүрдім. МКР. Самал бір. Екінші үй. Не предоставляет меню на государственном языке. Умеющий меню все на русском. Нет перевода. Сам нарушается закон. Такой. Просим принять меры. Файлы, егер ондай файлдарыңыз негізі болса, жаңағы менюнің сүреті болса, соны біріктіріп едіңіз. Бірақ міндетті емес, ол өзі бәрі тексереді. Подписать отправить дейміз, жаңағы саусағымызбен. Подписать етеміз. Все. Обращение подписано отправлено, яғни біз шағымыз кеттік. Заявление. Коммунальное государственное учреждение управление предпринимательства келді. Енді оның исполнительный назначается етіледі. Содан кейін кәдімгідей барып, сол жаққа барып тексеріс болады.